Өзіңді сүзгіден өткіз. Ел таныған ғұламаға бір кісі келіп: сізді бір шәкіртіңіздің не деп жүргенін білесіз бе дейді. Сонда ғұлама: біреудің айтқан сөзін жеткізбес бұрын, оны мынадай 3 қабат сүзгіден өткізіп алғаның жөн дейді. Алғашқысы шындық. Соған салар болсақ, айтпақ сөзіңнің рас екеніне көзің толық жете ме дейді. Әлгі кісі: шынымды айтсам, өз аузынан естімедім дейді. Онда екінші сүзгіден өткізейік. Ол жақсы сөз деп аталады. Айтатын хабарың жақсы сөз бе еді деп сұрайды. Әлгі кісі: жоқ, керісінше болатын дейді күмілжіп. Онда үшінші сүзгіден өткізіп көрелік. Мүмкін бұл сынақтан өтерсің. Ол пайдалылық деп аталады. Ал енді мына хабарыңның маған қаншалықты пайдасы бар деп сұрайды. Әлгі кісі қатты қысылып, пайда бермейтін әңгіме еді деп жерге қараған екен. Сонда ғұлама: өзі сенімсіз болса, әрі жағымсыз әңгіме болып, маған түк пайда келтірмесе, оны маған қай жақсылық ойлап жеткізгелі келдің деген екен. Бұл бәрімізге керек сүзгі.